Қайырлы күн достар, бүгін творогтан дайындалатын сырок рецептісімен бөлісетін боламын. Өте оңай әрі тез дайындалатын және дастарханның сәнін келтіріп тұратындығынан кепілдік беремін. Дүкендегі сыроктан кем болмайтын үй жағдайында жасалатын жұмсақ ауызда еритініне кепілдік беремін. Енді ыдысымызға творог салып, үстіне қант ұнтағын және кокос стружкасын салып араластырып, үстіне бөлме температурасында алдын ала шығартылған сары майды салып, барлығын жақсылап тұрып араластырып аламыз. Творог массаны қолымызбен құрт секілді жасаймыз. Жасап болған соң 1 және 1,5 сағатқа тоңазытқышқа салып қатырып аламыз. Мінекей тоңазытқыштан қатқан сырокты шығарып, ал енді шоколадты масса дайындау үшін бізге еріген шоколадқа сұйық май құйып, үстіне түрлі орех салып масса жасаймыз. Мен грек жаңғағын массаға қостым. Пашканың көмегімен шоколадты массаға батырамыз. Мінекей шоколадты сырогымыз дайын болды. Енді сырокты ортасын кесіп тексеріп көрейік. Өздеріңіз көріп тұрғандай жұмсақ әрі тәтті шоколадты сырок жасадым. Сіздер де дәл осылай видеодағыдай барлық көрсетілген техникаларды жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды, ұнаса лайк басып, комментария қалдырып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.